14 жаска толган балаларга арналган. Кайрылы кеш, курметтүү көрөрмендер, эфирде Көчбашы КЗ бағдарламасы. Бүгүн бизде конокта Коркут Ата атындагы Кызылорда университетинин жаштар иш жөнүндөгү комитетинин төрагасы Марат Набиден. Марат Набиден Маратлы 2001 жылы Кызылорда қаласында дүйнөгө келген. Жогору билимди Коркут Ата атындагы Кызылорда университетинин музыкалык билим мамандыгы боюнча тәмамдаган. Бүгүнкү күнү ректордун жаштар иш жөнүндөгү көмөкчиси, сондай-ак жаштар иши жөнүндөгү комитет төрагасы кызметин аткарат. 2001 жылга жыл студенти номинациясынын ээгери, республикалык ән байкоолорунун жеңимпазы, бир нече әндердин автору. Үйлөнбөгөн бойдак, өмүрлүк устанымы, жаштар элдин козгоочу күчү. Наби, жаңа окуу жылы кутту болсун. Осы жылы жалпы ерекше жыл. Бул жылда ерекше ыстыгы менен келди, өзүнүн кубанычы менен келди. Онун менен катар көптөгөн бир тарыхый сәттер менен келди. Жаңа Казакстандагы биринчи жаңа окуу жылы. Калай бастадыңдар? Неше студент менен кандай жумуштар жасадыңдар? Сол тууралуу шамал аңгеме айтсаң. Иә, кайрылуу күн. Эке чакырганыңызга рахмет. Өтө керемет ошол жыл басталуу. Өткөн быйылгы жылгы биринчи курстун студенттери, олардын энди карантинден кийин келип турган биринчи курстун студенттери го. Олардын жумушка белсенділігі жалпы өте мықты. Дәл осы нені бізде дәл осы темпті ұстағымыз келіп отыр, осы нәрсені пайдаланып, ең бірінші өткен шарамыз білім күніне байланысты өзіміздің шарамызды ұйымдастырдық орталық алаңда. Одан кейін Балмұздақ пати дәстүрлі түрде өтіп тұратын шарамызды ұйымдастырдық. Ол жерде бір мыңнан аса студент келген жиналды. Және де қазіргі бізде жастар ұйымдары бар, өздерінің институттарының студент кеңес төрағалары бар. Осы ұйым төрағаларымыз, студент кеңес төрағалары өздерінің жұмыстарын жасап, агитациялық жұмыстарын жасап жатыр. Осы ұйымдарға тарту арқылы. Ұйымдар дедің, енді қазір университетте қанша студент бар, оның нешеуі бірінші курстың студенті, онымен қатар неше ұйым бар, олар қандай бағытта жұмыс жасайды? Университетімізде қазіргі таңда биылдан бастап 9012 студент болды. Бұл біз үшін бір қуанышты жаңалықтардың бірі, университетіміз үшін. Және бірінші курстарға түскен студенттердің саны шамамен 1500 студент бірінші курсқа қабылданды. Бұл енді біздің университетіміздің кішкене жетістік, жеңіс деп айтсақ та болады. Және жастар ұйымдары, бізде жастар ұйымдары 22 жастар ұйымдары бар. Алдағы уақытта тағы да көбейтсек па деген ойымыз бар. Бұл ұйымдар, бір айта кететініміз, бұл ұйымдар жастардың өзінің қызығушылығы арқылы ашылған ұйымдар. Оның ішінде жаңағы дебаты бар, оның ішінде артистар, сурет ұйымы бар, домбыра думан, шығармашылықпен жаңағыдай өзінің шығармашылығымен айналысатын жастарымыз үшін осындай ұйымдар ашылып, қазіргі таңда жұмыстарын жасап жатыр. Ұйымда биыл университетке 85 жыл. 85 жыл ол былайша келгенде бір атап өтілетін мерекелердің бірі. Оның аясында көптеген комплексті шаралар жасап жатсыңдар, оның бәрін көріп жатырмыз. Енді студент деген кезде бізге бірінші кезекте жатақхана елестейді. Осы енді қазір өзің көріп отырсың, республикалық деңгейде Алматыда кейбір студенттер көшеде ұйықтап жүр, метрода ұйықтап жатыр, аялдамаларда ұйықтап жатыр үйдің қымбаттығынан. Енді сол жатақхананың жағдайы қалай университетте? Қандай шаралар жасап жатсыңдар ол жақта? Жатақхананың жағдайы біз бір ай бұрын қимылдадық осы мәселені дұрыстап шешу мақсатында. Біздің іштегі тәрбие бөліміне бірлесе отырып, белсенді студенттеріміз де атсалысты бұл жаңағы жұмыс процесінің жүруіне. Белсенді студенттер келіп, студенттердің бәрін жайғастырып, тіркеп, қазіргі таңда қателеспесем 1050 студент жатақханада жатыр. Орналасты, жолдамасын алып, ешқандай проблема, ешқандай бір жалоба ештеңе болып жатқан жоқ. Өзіміздің жұмысымызды өзіміз алдын алып жасағаннан кейін жақсы деңгейде осы жұмысымызды орындап шықтық. Қазір жатақханаларға жаңа айтып жатқан агитациялық жұмыстар өткізіліп жатыр. Келген күні кешкісін сол бірінші курстармен танысу мақсатында бізге қосылатты. Шарамызды ұйымдастырдық университетіміздің
жалпы полясында ұйымдастырып, жақсы қарсы алып алдық. Жақсы. Енді биылғы бір ерекшеліктің бірі білім және ғылым министрлігі екіге бөлінді. Оқу ағартушылық министрлігі және де ғылым және жоғары оқу орындары министрлігі. Бұл қалай әсер етті университеттің жұмысына? Әлде сол баяғы темпте қалды ма? Мысалға енді жаңа министр қандай бастамалар көтеріп жатыр? Ол жастарға, студенттерге қандай қатысы бар? Сол туралы айтып берсең. Кеше ғана қателеспесем, кездесу өтті біздің университетімізде. Альянс ғылым кеңесінің жанына, ғылым кеңесінің жанынан кеңес құрылған бір осы студенттеріміздің. Бізде оқып кеткен студенттеріміз де сол кеңесте бар. Студенттер альянсының облыстық төрағасы да бар. Сол жігіттер барып қайтты, бірге болып қайтты, әңгімелерін тыңдады. Енді қандай маман болмасын, келген кезде алға қарай өзінің жоспарымен келеді, өздерінің жаңағы біліктілігімен келеді, қанша жыл опыты бар, стажы бар деген сияқты. Сол кісілер өздерінің тәжірибесін осы тұрғыда көрсетеді. Сондықтан біздің министріміздің бастап жатқан жаңа бастамаларын бәріміздің университетіміз қолдап жатыр. Алдағы уақытта да қолдайды деген үміттемін. Жақсы. Енді Наби, өзің былайша келгенде 9000 студенттің басындасың ғой енді. 9000 студентке сен жауаптысың. Жастар ісі жөнінде комитеттің төрағасы болғаннан кейін. Енді белгілі бір қиындық жағдай кез келген енді оқу орнында болады. Жеке мәселе, басқа да оқу процесіне байланысты мәселелер. Мысалы, мұғалім мен оқытушы мен студенттің арасында бір түсініспеушілік деген секілді. Сондай бір мәселелер болған жағдайда қалай шешесіңдер? Қандай әдіс тәсілдерді қолданасыңдар? Мысалға, мен білетінім, енді қазіргі таңда құқықтық профилактикалық жұмыстар жүреді. Енді университетте көбісі 18-ге толған студенттер, 18-ге толмағандар да бар. Мысалы, жатақхана онда жабылады, мысалы, жатақхана үлгермей қалып жатса, сондай секілді мәселелер туындағанда, сен сонда уақытыңды қиып, сол жаққа барып, мәселені шешуге атсалсасың ба, әлде телефонмен шешіле ме, қалай жүреді бұл жұмыс? Міндетті түрде жатақханалардан сондай проблемалар шыққан кезде өзім барамын, сөйлесемін, келісемін. Түсініктеме алатын жағдайлар да болады студенттерге. Келесі жолы қайта оннан кейін кешікпей кіреді жатақханаға. Осы мәселенің бәрі алдын алынған, ережесі барлығы таныстырылды студенттерге. Оннан кейін жалпы жатақхананың ішінде ішкі тәртіп. Негізі тәртіп жаңағы тәртіп бар жерде барлығы дұрыс болады деп ойлаймын. Сондықтан осы мәселелерді өзіміз сол басқасынан барып, кешке болса, түнде болса, азанда болса да осы студенттердің жағдайын жіті бақылап отырмыз. Енді қараш, өзің былайынша келгенде орта мектепте оқыдың, иә, Шанхай мөлтек ауданында. Одан кейін осы университетке түстің, музыкалық білім беру мамандығына түстің, ол жақта оқыдың, студент болып жүріп, жастар жөніндегі комитеттің төрағасы болдың. Одан кейін оқуды бітіріп, университетте қалдың. Ары қарай толық түрде жұмыс жасайын деп. Енді сол трансформация қалай жүрді? Қалай активист болдың? Енді сені көбісі гитарист ретінде таниды. Тойда шығып жүрсің, көптеген туған күндерде, басқа да жерлерде өзің былай белгілі бір аудиторияң бар. Енді сен сол Нәбиден гитарист, Нәбиден активистен сен қалай осындай төрағаға дейін келдің? Иә, бірінші курста келдік. Сол бірінші курстан түскеннен бастап жаңағы дәстүрлі түрде өтетін балмұздақ пати деген шарамыз бар. Сол шарада мен бірінші курс бола тұра өнер көрсеткен болатын. Содан бастап мен активистікке жақын тартып, аға буындарымыз бар өзіміздің. Алдымызда мен бар кезде Нұржұман дейтін жігіт комитет төрағасы болған. Сол жігіттердің қызығушылығы арқылы студент кезде жалпы адам студент шағын жақсы өткізу керек. Бәріміздің түсінігімізде осылай қоғаммен араласу керек, жалпы өзінің ұстауы болсын, өзінің қай жерде ұстауы болсын, активистік белсенділік өмір жалпы адамның дамуына үлкен өзінің үлесін қосады. Жалпы менің өнерімде бұл тұрғыда өзім үшін өте көп көмегін тигізді. Жалпы менің ән айтатыным, гитарамен ән айтатыным болсын, өте көп өзінің жаңағыдай көмегін тигізді. Бірінші курс бітіріп, активист болып жүріп, бірінші курс бітіріп, екінші курстың басынан бастап бізде факультет тұғын кезінде, одан кейін институт алмасты, дәстүрлі өнер институты деген жаңадан институт ашылды. Сол институттың тарихта қалатын нәрсе, ең бірінші студент кеңес төрағасы болып мен сайландым. Халықтың басым көпшілігі дауыс беріп, одан кейін сол институттың директоры Ғанибайұлы ағамыз директор болып отырды.
Содан кейін жұмысымыз басталды. Активистерді тарту, шараларға ән салу, жалпы студенттердің проблемасын шешу, осы мәселелерін бәрімен айналып жүрдік. 2 жыл студент кеңес төрағасы болып, университетте 4-ші курсымнан бастап, жастар комитетінің төрағалығына сайланып, қазіргі таңда полный осы жылдан бастап, апайымыздың осы жалпы университет басшылығының сенімімен үміт артып маған осындай осы деңгейге жетіп отырмыз. Жақсы, оң болсын барлығы. Енді белсенді студенттердің белсенді студент пен белсенді емес студенттің айырмашылығы бар ма? Және белсенді студент қандай позицияларда белсенді студентке қарағанда ұтымдырақ болып жүреді? Айырмашылығы бар өте. Өткені белсенді студенттер қай жерде болмасын өз-өзін көрсете алады. Қандай сала болмасын алып кетеді, ол өзінің мамандығы болмаса да басқа саланы жетіп меңгеріп, сол салада жұмыс жасауына мүмкіншіліктер артады. Менің өзім негізі музыка пәнінің мұғалімімін. Бірақ қазір жүргенім жастар саясатында, жастар мәселесін шешіп, осы тұрғыда жүрміз. Сондықтан барша бірінші курсқа биылдан қабылданып жатырған колледждердің студенттері болып жатса, белсенді студент болуға шақырамын. Өзіңнің осы жастар ішінде комитет төрағасы болғалы бергі бір астын сызып айтатын қандай шараларың бар? Соны атап өтсең. Дебат мәселесі бойынша бізде дебат қарқынды жұмыс жасап келе жатыр. Әлде де дамытуымыз керек дебатты негізі. Жастарымыз арасында таратып, дәл осы мақсатта университетіміз Қорқыт-ата КАП деген бізде осындай республикалық шарамыз ұйымдастырдық. Еліміздің түкпір-түкпірінен фракциялар келді, қатысты, көрді. Соның нәтижесінде біраз студентіміздің де көзі ашылды. Жалпы және тағы да айтыстан бізде жаңағыдай Жамбыл Жабаев атамыздың 175 жылдығына арнап үлкен айтыс өткіздік. Жақсы көрсеткіштер болды, жақсы деңгейлер болды. Бізге енді кішігірім облыстық шаралардан көрі осындай басқа елдің, басқа ел емес, басқа жаңағыдай облыстардың жастарымен бір-бірімізбен араласып, танысып, біліскен өте жақсы деңгей. Өйткені ол жақтың тәжірибесімен, біз жақтың тәжірибесімен жаңағыдай тәжірибе алмасып, жақсы деңгей жасауға болады. Осындай іс-шараларымызды өткіздік, одан кейін Жас Отан, қазір жастар рухы деп атауын өзгертті, Жас Отан, жастар рухы. Осы жастар рухы облыстық бастамалар бастады. Осы оңтүстік өңірдегі елді мекендермен, Таразы бар, Шымкенті бар, осы елдермен бірлесе отырып форумдар жасады. Студенттердің ғылым бойынша, басқа да бір салалар бойынша, мысалы бизнес стартап бар, мысалы біз Жанарысты түсірдік, Жандос Оразманханды түсірдік, осы университетте жұмыс жасайтын. Солардың саласы бойынша жастардың аяғы алысы қалай? Қызығушылық жастар өте көп. Қазіргі таңда біздің жаңағы айтып жатсыз ғой, өзіңіз бизнес жас кәсіпкерлер, бизнес стартап жобалар, Темірлан деген, Инактус деген бізде жалпы ұйым бар. Мен жаңа 22 жастар ұйымының ішінде Инактус деген ұйым бар. Осы ұйымның төрағалары, осы ұйымның жалпы спикерлері дейді ғой, барлығы бірлесе отырып, қазіргі таңда 3 миллион және 1 миллионға дейін ұтып алды жаңағы нені, грант ұтып алды. Ол жаңағы велосипедтің тұрақтары. Қазіргі таңда біздің университетімізге келсеңіздер, көресіздер, әр корпустың алдында сондай тұрақтар орнатылды. Осындай жұмыстары, осындай жастарымызды қолдау жалпы өте көп дамып жатыр. Наби Блиц, тез сұрақ қоямын, тез жауап беру керек. Қазір қандай кітап оқып жатырсың? Кемел Адам. Ұнап отыр ма? Ұнап жатыр, өте керемет. Сенің ойыңша қазіргі таңда жастардың негізгі мәселелері қандай? Ақша сияқты. Де? Де. Оның жоқтығы ма, көптігі ма? Жоқтығы. Оның көптігі де кейбіргесі мәселе ғой. Иә, қажеттілік кішкене. Сондай. Енді ол ақшаға жету үшін жастар түсіну керек қой, жұмыс жасау керек екенін. Оны ең бастысы сосын қаржылық сауаттылықты арттыру керек екенін. Енді негізі өзің 9000 студентің бар. Солардың бәріне осы нәрсені айту керек сияқтысың деп ойлаймын. Иә, және кітап. Кітап оқыған дұрыс. Жақсы. Енді бір білмеймін енді қалай жауап беретініңді, бірақ келесі сұрағым осы біздің университет, мен де оқыдым осы университеттің түлегімін, не жетпейді деп ойлайсың қазіргі таңда? Жаңа корпус мүмкін.
Жаңа корпус салып, жақсы атмосфера, жақсы дүниелер. Қазір де салып жатыр. Қазір де аудиториялар өз деңгейінде, бірақ дегенмен де студенттеріміз жалпы осы қалада қалып оқыған үшін жақсы ғимараттар, жақсы білімдер керек сияқты. Жақсы. Соңғы сұрағым, 5 жылдан кейін өзіңді қайда және қалай көресің? Мүмкін әкім, мүмкін осы жастар саясатындағы бір мекеменің басшысы. Мүмкін болмаса, эстрада жұлдызы. Жақсы. Құласаң аттан құла деп отырсың ғой. Жақсы. Жоспарларың жүзеге ассын. Саған сәттілік. Бүгінгі сұхбатыңа үлкен рахмет. Құрметті көрермендер, осымен біздің бағдарлама өз мәресіне жетті. Келесі аптада жолыққанша аман сау болайық. Сыр жастары көш басында. Köşbaşı gezer.